Француз әскері Малиде оңға жуық ланкестің көзін жойды. Бұл радикалдар 20-шы қарашада ел астанасы Бамокада Редисон Блю қонақ үйіне шабуыл жасап 20 адамды қырып салған қырғынды өз мойнына алған Аль-Каида экстремистік тобының құрамына кірген. Аталған шабуыл кезінде шетелдік азаматтар да құрбан болған еді. Содырларды жою жөніндегі арнайы операция Манека аймағында жүргізілген. Бұл туралы Францияның әскери ведомствосы Твиттер парақшасында хабарлады. Террористермен атыс 4 сағатқа созылған, 2 пикап пен 10 мотоцикл қолды болды. Бұдан басқа ірі көлемде қару жарақ пен жарылғыш заттар тәркіленді.